Салеметсізбе, құрметті көрермендер. Сіздерді өз каналымда көргеніме қуаныштымын. Бүгін біз ОЛИВЕР ТВИСТтің 5-ші чаптасы, яғни 5-ші бөліміне келіп жеттік. Енді ары қарай оқиғаны жалғастырайық. Сонымен бастаймыз. Ноа Клейпол деп аталады. Oliver, being left to himself in the undertaker's shop, set the lamp down on a bench and looked around him. Саудагердің дүкенінде жалғыз қалған Оливер лампаны столдың үстіне қойды да жан-жағына қарай бастады. An unfinished coffin which stood in the middle of the shop made him tremble with fear every time his eyes wandered in its direction. Әлі аяқталып бітпеген табытқа көзі түскен сайын бойына қорқыныш кетіп, ол дірілдей бастайтын. He almost expected to see some terrible form raise its head out of it to drive him mad with terror. Ол тіпті сол табыттан бір бас жағынан қорқынышты фигура шыға келіп, оны жынды қылатындай болып көрінетін. He was woken in the morning by a loud kicking at the outside of the shop door, and he hurried to unlock the chain. Таңға жуық сыртқы есікті біреу қатты ұрғаннан шошып оянды. Сөйтіп, жабылып тұрған есіктің шынжырын аша бастады. Open the door, will you? An angry voice kept saying while he did this. Есікті ашыңдар, кім бар? Деп қатты айқайлаған дауысты естіп тұрды. It will be open soon, sir, replied Oliver, turning the key and removing the chain. Қазір ашамын, сэр, деді Оливер, кілтті бұрап жатып, және ілініп тұрған шынжырды қозғалта бастады. I suppose you're the new boy, are you? Said the voice. Сен жаңадан келген боласың ғой, солай ма? Деді дауыс. Yes, sir, replied Oliver. Yeah, деп жауап берді Оливер. How old are you? Inquired the voice. Жасың неше? деп сұрады дауыс. 10, sir, replied Oliver. Ондамын, деп жауап берді Оливер. Then I'll whip you when I get in, said the voice, and having made this kind promise, the speaker began to whistle. Есікті ашқаннан кейін мен сені қамшылаймын, деп айтты дауыс. Ол өзінің жылы жүзді сөзін берген спикер сықыра бастады. Oliver pulled back the bolt with a trembling hand and opened the door. Ол бұрандаларды бұрап, дірілдеген қолыменен есікті ашты. He looked up the street and down the street, but he saw nobody but a slightly old boy sitting on a post in front of the house and eating bread and butter. Ол көшенің жоғарғы жағына да, төмен жағына да қарады, бірақ ешкімді көрмеді. Тек ұзынша арықша келген бала есіктің ауладағы бағанада нан мен май жеп отырды. I beg your pardon, sir, said Oliver finally, seeing that no other visitor made his appearance. Did you knock? Мен сізден кешірім сұраймын, деді Оливер. Соңында одан басқа ешкімнің келмеген көріп. Сіз бе есік қаққан? I kicked, replied the boy. Мен ғой тепкен, деді бала. Did you want a coffin, sir? Asked Oliver. Сізге табыт керек па? Деп сұрады Оливер. This the old boy looked across and said that Oliver would soon want one himself if he continued to make jokes with his seniors. Бұл ересек келген бала оған жақтырмай бір қарап өтті да айтты: егер де сен тағы осылай әзілдейтін болсаң, сол табытты қажет ететін сен боласың, дейді. You don't know who I am, I suppose, workhouse, said the voice. Сен мен кім екенімді білмейсің, солай ғой, workhouse, деді бала. No, sir, replied Oliver. Жоқ, деп жауап берді Оливер. I am Mr. Noah Claypole, said the boy. Мен Нұх Клейполмын, деп жауап берді бала. And you work under me. Және сен маған жұмыс жасайсың. With this, Mr. Claypole gave Oliver a kick and entered the shop. Сосын айтты да Клейпол Оливерді бір теуіп магазинге кіріп кетті. Mr. and Mrs. Sowerberry came down soon after that, and Oliver followed Noah downstairs. Mr. and Mrs. Sowerberrylер келді де, Оливер Нұхтың артынан төменге қарай бірге түсті. Come near the fire, Noah, said Charlotte. I saved a nice bit of bacon for you from the master's breakfast. Пешке қарай жақында, Нұх, деді Шарлотт. Мен саған бір тілім беконды
Бастықтардың таңғы асынан қалдырып қойдым. Oliver shut the door behind Mr. Noah and take your tea to that box and drink it there. Оливер Нұқтың артынан есікті жапты, шайыңды алып, ана қораптың ішіне кірді, сол жақта отырып іш. Do you hear? Сен мені естіп тұрсың ба? Do you hear workhouse? Said Noah Claypole. Сен мені естіп тұрсың ба? Workhouse, деді Нұх Клейпол. Charlotte burst out laughing and Noah joined in. Шарлотт қатты айқайлап күліп жіберді да, Нұх оған қосыла кетті. Then they both looked contemptuously at poor Oliver Twist as he sat trembling on the box in the coldest corner of the room and at the broken piece which had been specially reserved for him. Сосын олар жиіркенішті түрмен бөлменің суық бұрышында орналасқан қораптың ішінде дірілдеп отырып, өзіне арналып берілген бөлінген бөліктерді жеп отырған Оливер Твистке жақтырмай жек көрінішпен қарады. Noah was a charity boy, but not an orphan. He lived at home, but was supported by public money because his mother was a poor washerwoman and his father a drunken out-of-work soldier. Нұх ол қайырымдылықтағы бала болатын, бірақ ол жетім емес еді. Оның үйі бар еді, және анасы кір жуушы әйел, ал әкесі ішкіш және жұмысы жоқ солдат болғандықтан мемлекеттен осы үшін жәрдемақы алатын. For several months, Oliver suffered Noah's ill treatment of him without complaint, until one day something happened which indirectly produced a change in Oliver's life. Бірнеше ай бойы Оливер Нұқтың оған деген жаман қарым-қатынасына шамданбай шыдамдылық танытып жүрді. Бірақ бір күні Оливердің өмірінде жанама түрде өзгеріс тудырған бір оқиға орын алды. Oliver and Noah had gone down into the kitchen at the usual dinner hour. Оливер мен Нұх төменге ас үйге әдеттегідей түскі түстенуге түсті. Noah put his feet on the tablecloth and pulled Oliver's hair in order to annoy him. Нұх аяғын дастарханға қойып алды да Оливердің шашынан тартып, оның жынын келтірді. Since Oliver didn't cry, he said to him, "How's your mother?" Оливердің жыламағанын көріп тұрып, ол оған, "Ей, workhouse, сенің маман қалай?" деді. "She's dead," replied Oliver. "Don't say anything about her to me." Ол өліп қалған, деді Оливер. Ол жайлы маған ештеме айтушы болма. Oliver reddened as he said this. Оливер мұны айтқанда қызарып кетті. He breathed quickly, and there was a strange movement of the mouth and nose, which Mr. Claypole thought must be a sign of an approaching fit of crying. Ол тез демала бастады. Аузы мен мұрны жыбырлап, оғаш қимыл көрсете бастағандан, мистер Клейполдың ойынша бұл жылау ұстамасының жақындап қалғанының белгісі болуы керек деп ойлап, солай түсінді. He therefore returned to his insulting words. Сондықтан ол қорлайтын сөздеріне қайта оралды. What did she die of, workhouse? She said. Ол неден өлді? Ей, workhouse, деді ол. Of a broken heart. An old nurse told me, replied Oliver, as a tear rolled down his cheek. Жүрегі жарылып кетті. Маған күтуші солай деп айтты, деп жауап берді Оливер. Көздерінен жас мөлтілдеп ағып тұрды. What has made you cry now? Енді неменеге қазір жылап атсың? Not you, replied Oliver, quickly brushing the tears away. Сенің кінәң емес, деп жауап берді Оливер, тез арада көзінің жасын сүртіп. Don't imagine it's you. Сенің кінәң деп ойлап қалма. Oh, not me, said Noah. Мен емеспін ба, деді Noah. No, not you, replied Oliver sharply. Жоқ, сен емес, деп зірк етіп жауап берді. There, that's enough. Болды, осымен бітті. You'd better not say anything more to me about her. Бұдан артық маған ол жайлы ештеме айтпа. Better not, exclaimed Noah. Әйтпесе не, деп айғай салды Noah. Well, better not, workhouse, don't be rude.
Әйтпесе не, workhouse. Сен маған өйтіп мінезіңді көрсетпе. You know workhouse, your mother was a bad woman. Білесің бе workhouse? Сенің мамаң өте жаман адам болған. What did you say? Inquired Oliver coldly. Сен не дедің? Деді Оливер суық даусымен. A bad woman, workhouse replied no. Жаман әйел болған workhouse, деді Нұх. And it's a good thing she died when she did, or else she would have been doing hard labor in prison, or she might have been hanged, which is more likely. Оның өлгені жақсы болды. Әйтпегенде ол түрмеде қара жұмыс жасап жүретін еді, немесе оны асып тастайтын еді. Солай болатын еді. Red with anger, Oliver jumped to his feet, seized Noah by the throat, shook him hard, and knocked him to the ground. Ашуға булыққан Оливер оның аяғына секіріп мініп, алқымнан алды. Оны қатты сілкілеп жіберді де жерге атып ұрды. Will murder me, shouted Noah. Charlotte, the new boy is going to murder me. Help, help, Charlotte. Mrs. Sowerberry, help. Ол мені өлтірмекші, деп айғай салды Нұх. Шарлотта, мына жаңадан келген бала мені өлтірейін деп жатыр. Көмектесіңдер, көмектесіңдер, Mrs. Sowerberry, көмектесіңдер, деп айғайға басты. Noah's shouts were answered by a loud scream from Charlotte and a louder one from Mrs. Sowerberry, and they both rushed into the kitchen. Нұқтың айқайына Шарлоттаның шыңғырғаны қосылды. Оған Mrs. Sowerberryдің айқайы қосылды. Сөйтіп олар екеуі асханаға қарай жүгірді. Oh, you little horror, screamed Charlotte, seizing Oliver with all her strength and giving him several blows. Ой, кішкентай құбыжық, деп айғай салды Шарлотт. Оливерді күшпен жұлып алып, бірнеше соққы берді. Then Mrs. Sowerberry joined in. Оған Mrs. Sowerberry де қосылды. She held Oliver with one hand and wrung the sharp nails on her other hand across his face. Сосын Оливерді бір қолымен ұстап тұрып, екінші қолыменен бетін тырнап алды. Now the danger had passed. Noah rose from the ground and beat him with a stick from behind. Енді қауіп сейілген кезде Нұх орнынан тұрып, оның артынан таяқпен ұрып жіберді. When they were all tired out, they dragged Oliver struggling and shouting into the cellar, and they locked him up. Олар әбден титықтағаннан кейін Оливерді сүйреп тұрып жертөлеге жұлқылап апарды да оны қамап қойды. When this was done, Mrs. Sowerberry sank into a chair and burst into tears. Барлығы біткеннен кейін Mrs. Sowerberry орындыққа отырып жылай бастады. Dear, dear, she's going to faint, said Charlotte. A glass of water, Noah, please, quickly. Қымбаттым, қымбаттым. Ол есінен тана жаздады, деді Шарлотт. Оған су әкеп бер, Нұх. Өтінемін, тез болшы, деді. Oh, Charlotte, said Mrs. Sowerberry, almost unable to breathe from the cold water which Noah had poured over her head and shoulders. Oh, Charlotte, деді Mrs. Sowerberry. Нұқтың басына және иығына қарай су бүркігеннен ол тіпті демалада алмай қалды. We are fortunate that we have not all been murdered in our bed. Төсегімізде жатып өліп қалмағанымыз үшін де біз бақыттымыз, деді. Fortunate indeed, madam, was the reply. Шынында да біз бақыттымыз, мадам, деп жауап берді ол. I only hope this will teach master not to take in any more of these terrible creatures that are born to be murderers and robbers. Бұл оқиға бастығымызды өлтіруші және қарақшы болу үшін туылған мына қорқынышты жаратылыстардың ешқайсысын кіргізбеуге үйретті деп үміттенемін, деді. Poor Noah, he was near death, madam, when I came in. Бейшара Ноа, мен келген кезде ол өлім аузында жатқан болатын. Poor fellow, said Mrs. Sowerberry, looking sympathetically at the boy. Байғұс балай, деді Mrs. Sowerberry, оған тартымды жүзбен қарап. What shall we do? Біз не істеуіміз керек? Your master's not at home. Отағасы үйде жоқ. There's not a man in the house. Үйде
ешбір адам жоқ. And he'll kick the door down in 10 minutes. Ал ол болса, мына есікті 10 минутта ақ талқандап шығады. Dear, I don't know, madam, said Charlotte, unless we send for the police officer. Қымбаттым, не істейтінімізді білмейміз, мадам, деді Шарлотт. Тек полиция шақырмасақ. No, said Mrs. Sowerberry. Жоқ, деді Mrs. Sowerberry. Run to Mr. Bumble, Noah, and tell him to come here directly. Мистер Бамблға қарай жүгір, Ноа, және тура осында келсін деп айт. Never mind your cap, go quickly. Бас киіміңе бола уайымдама, тез бар, деді. Noah ran as fast as he could until he reached the workhouse gate. Нұх екі өкпесін қолына алып, workhouse-ға жеткенше жүгірді. Having rested here for a minute or so to collect some nice large tears, he knocked loudly at the gate. Ентігін бір шама минуттар басып алғаннан кейін ол көз жасын жинап, есікті барынша қатты қақты. Mr. Bumble, cried Noah so loudly that Mr. Bumble, who happened to the nearby, was alarmed and rushed into the yard without his hat. Mr. Bumble, деп жылап, Нұқтың қатты айқайынан жақын жерде жүрген ол, есі шығып кетіп, бас киімсіз аулаға қарай жүгіріп шықты. Oh, Mr. Bumble, sir, said Noah. Oliver, sir. Oliver has... Mr. Bumble, sir, деді Нұх. Oliver, what? What? Interrupted Mr. Bumble. Not run away. He hasn't run away. Has he, no? Не дейсің? Не деп атсың? Деп оны бөліп жіберді Mr. Bumble. Қашып кетті демеші. Ол шынымен де қашып кеткен жоқ қой, Нұх. No, sir, no. Not run away, sir. But he's turned wild, replied Noah. Жоқ, ол қашқан жоқ, сэр. Бірақ ол аңға айналып кетті, деп жауап берді Нұх. He tried to murder me, sir, and then tried to murder Charlotte, and then Mrs. Sowerberry. Ол мені өлтіргісі келді, сосын Шарлоттаны, сосын Mrs. Sowerberryді өлтіргісі келді. What a pain he has caused me, sir. Маған қандай жарақат салды десеңізші, сэр. And he, Noah, twisted his body like a snake, thus giving Mr. Bumble the impression that he was badly hurt. Нұх өзінің денесімен ирелеңдеп жылан секілді бұрып мистер Бамблға көрсеткен сол еді, өзін қатты жаралағандай әсер қалдырды. Mr. Bumble, putting on his hat and taking his stick, accompanied Noah Claypole with all speed to the undertaker's shop. Мистер Бамбл өзінің бас киімін киіп алып, қолына таяғын алып, Нұхтың артынан саудагердің дүкеніне қарай шамасы келгенше тез басып жетіп келді. 5-ші чаптаның біз жартысына келіп тоқтайық. Осы жерден келесі видеода жалғастыратын боламыз. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет айтамын. Келесі шығарылымда бұл видеоның жалғасын еститін боласыздар. Сонымен келесі видеода жолыққанша.